Окуучулар онлайн дарске көчөт. Бул тууралуу Казакстан Республикасы Акпарат жана Коомдук Дамуу Министри Дәурен Абаев мәлимдеди. Ягъни окуу жылынын 4-90-да качыктыктан билим алатын болот. Негизги контент ретинде телевизиялык сабактар, дайын цифрлык ресурстар сунулмак. Элимизде көгүлдүр жашиктен көрсөтүлөтүн 200'ден астам дарс бейнелер дайын. Ал бул видеолор сәуірдің 6-сына дейін 10 есеге көбөйтүлөт. Бул ресурстардын барлыгы педагогка жана окуучуга қосымша ақпарат болып саналады. Негізгі қашықтан оқу процесі әр мектептегі жасалған сабақ кестесіне сәйкес өтетін болады. Сабақтың өткізу ұзақтығы 30 минут құрайтын болады. Оқушы, мұғалім, ата-ана кері байланысты күнделік білім ал мектеп жүйелері арқылы орнататын болады. Сондай-ақ карантин жарияланбаған өңірлерде балабақшалар штаттық режимде жұмыс істейді. Бірнеше күн балабақшаға бала келмесе, оның орны алып қояды деген норма уақытша тоқтатылды. Қазір балабақшаға балалар бірнеше күн келмесе де орны сақталады. Ал баласын алып келу, алып келмеу ата-ананың өз еркінде. Қазіргі уақытта штаттық режимде жұмыс жасайтын балабақшаларға тек 67 мың бала келуде. Бұл көрсеткіш 11%-ті құрайды. Бұл жерде білім басқармаларының басшыларына айтарымыз, жалпы балабақшаларда мүмкіншілігінше аз балалар жиналған кезекші группалар жұмыс жасағанын қамтамасыз ету қажет. Және де қазақстандық әртістер онлайн режимде концерт өткізеді. Карантин кезінде халықтың әлеуметтік желілерде көптеп қолдана бастағанын ескерген Қазақстан Республикасы Мәдениет және Спорт министрлігі Қазақтелеком акционерлік қоғамымен бірлесе отырып, лайв форматындағы карантиндегі жұлдыздар атты жаңа жобаны іске қосуды қолға алды. Енді күн сайын 21:00-де YouTube-тегі Қазақ концерт арнасында әншілердің өнерін тамашалай аласыз. Бұл форматта бүгінге дейін Роза Рымбаева, Жеңіс Сейдуллаұлы, Жұбаныш Шексен және Ғаділбек Жанай сынды өнер майталмандары концерттерін өткізді. Ұядан ұштым, қатайды қана тертерім, азығым балда. Айта кетейік, еліміздегі эпидемиялық жағдайға байланысты Нұр-Султан, Алматы, Шымкент қалаларында және Түркістан, Ақмола, Алматы облыстарында балабақшалар жұмысын тоқтатты. Ал осыдан кейін үйдегі үлкендер концерт көремін деп, ал оқушылар сабақ оқимын деп теледидарға таласқа түсуі ғажап емес. Нұрлан Сұлтанбек, Нұргелді Садуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.